Бірін шешіп, көп жазықты көмегімен жүкті көтерген кезде пайдалы жұмыс 800 жол, ал толық жұмыс 1000 жол. Көп жазықтың пәкі. Берген жазып алайық. Пайдалы жұмыс А пайдалы 800 жол. Ал толық жұмыс А толық 1000 жол. Біз нені табу керек? Көлі жастың пәкін табуымыз керек. Пәк это. Мысалы суретін салайық. Бізде мынау жасты болатын болсын, не? Сонда көлі жасты болатын болса, бұлай болады. Сонда мынау бұрыш, бізде альфа, я? Сонда қандай да бір денені, мынау жерде дене тұр. Сонда бұлай жоғары қарай не істедік? Көтердік. Сол кезде пайдалы жұмыс 800 жол болды, ал толық жұмыс 1000 жол болды. Сонда 200 жол ол үйкес күшін жеңуге, я? Кедері күшін жеңуге жұмыс алды. Солай. Сонда толық жұмыс 1000 жол болды. 1000 жол жұмыс атқардық, ал соның пайдалысы 800 болды. Сонда пайдалы әсер коэффициентін табу үшін не істейміз? Пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөлетін болсақ, пайдалы әсер коэффициенті кеп шығады. Яғни это тең а пайдалы бөлінген а толық жұмыс, я? Көбейтілген 100%. Сонда пайдалы жұмыс 800 бізде, ал толық жұмыс 1000. Көбейтілген 100. Мына жақтағы 800 бен 2 нөлді, мына жақтағы 1000-дағы 2 нөлді қысқартатын болсақ, 8 бөлінген 10 болады, я? 8-ді біз 4 көбейтілген 2 деп жазып алайық, я? Ал 10-ды біз 5 көбейтілген 2 деп жазып алайық. Сонда мына 2 мен 2 қысқарады ғой, дұрыс па? Көбейтілген 100. Егер қолымызда калькулятор болмайтын болса, есептер шығарып жатқан кезде осылай біз бөлек-бөлек көбейтінді түрінде осылай жазып алуымызға болады. Сонда 4-ті 5-ке бөлеміз. 4-тан 8, оны 100%-ға көбейтсек, бізде 80% шығады, я? 80% ол бізде мына сынысқасы. Көлі жастық көмегімен жүкті белгілі бір биіктікке көтереді. Үйкес күші болмаса, онда көлі жастықтың пәкі. Сөзден салайық, бізде көлі жастық көмегімен бағанағы сияқты қандай да бір денені, но бізде көлі жастық, я? Сөзден салып қояқ. Сонда мынау бұрыш бізде альфа, я? Альфа бұрыш болады. Сонда қандай да бір денені біз не істедік? Жоғары қарай белгілі бір биіктікке дейін көтердік. Яғни бізде мынау арақашықтық, яғни мынау белгілі бір биіктік h деп қояйық. Сонда мына массалы m болатын денені қандай да бір биіктікке көтерген кезде, егер үйкес күшін, кедері күшін ескермейтін болсақ, онда көлі жазықтың пайдалы әсер коэффициенті 100% болады. 100% ол бізде мына d нұсқасы. Түсінікті ғой, егер кедергі күштерін ешқандай үйкес күшін ескермейтін болсақ, онда көлі жазықтың пайдалы әсер коэффициенті 100% болады. Келесі, рычаг иіндері 60 см және 240 см. Берілген жазып алайық. L1 бізде 60 см. L2 240 см. Так, сантиметрді метрге өткізбеуімізге де болады. Өткені сантиметр мен сантиметр бөлген кезде қысқарады. Осы рычагтың көмегімен массасы 240 кг тасты көтеру үшін масса белгілі M 240 кг. Көтеру үшін рычагтың үлкен иіндікіне түсіретін күшті табу керек. Одан кейін бізде үлкен иінге әсер ететін күшті табуымыз керек. F 2 деп жазып қояйық. Ал енді суретін салайық. Бізде мынау тіреуіктесі рычагтың үлкен иіні мен кіші иінін салайық, иә? Мынау бізде үлкен иін болсын, ал мынау кіші иін болсын. Сонда мынау үлкен иін. Үлкен иіннің ұзындығы L2 қанша бізде 240 см. Яғни мына ара қашықтық бізде 240. Я мына түрен нүктесіне дейінгі. Ал мына ара қашықтық бізде қанша? 60. Ол бізде L1. Сонда мына жақта бізде қандай да бір масса белгілі, яғни 240 кг дене тұр, я? Осы денені көтеру үшін біз мына жаққа қандай күш әсер етуіміз керек? Бай, төмен қарай. F2 деп жазайық. F2. Ал мына жаққа ауырлық күш әсер етіп тұр, мына денеге. Яғни массасы M, яғни 240 кг болатын денеге төмен қарай ауырлық күш әсер етіп тұр. Оны біз F1 деп белгілейміз. Ал енді F2-ні табу үшін не істейміз? Біз моменттер ережесін пайдаланамыз. Яғни күш моменттері тең болу керек. M1 тең M2. M дегеніміз ол F көбейтілген L, я? Сонда мен мынау M1 үшін және M2 үшін жазатын болсам, қалай болады? F1 L1 тең болады. F2 L2 болады, я? F1 дегеніміз ол бізде ауырлық күші. Солай ма? F1 ауырлық күші. Сонда ауырлық күшінің формуласы қандай еді?
эсимизди түрөйк f'тен mg. Я? Сонда f1дин ордуна мына жерге апарып коебуз. Сонда mgl1 тең болот f2l2. Ошо жерден биз f2ны табайык. Сонда f2 тең болот мына көбөйтүлүп турган шама ол бөлүмүнө түшөт. Сонда mgl1 бөлүнгөн так l2 болот, я? Ордуна коюп эсептейк. Так, мына жакты жазайык, я. Масса бизде канча эт? 240. G10 L1 бизде 60 бөлүнгөн L2 ол да 240. Сонда мына жерде 240 менен 240 кыскарат. Сонда көбөйткөн кезде 600 чыгат, я? 600 ньютон. Биз аны килоньютон деп жазуубуз үчүн аны 0.6 деп жазуу керек. Сонда бизде 0.6 килоньютон деген мына сынускасы сәйкес келип тур. Жүктөрдү теңестирүү үчүн рычагтын А нүктөсүнө түшүрүлгөн күч. Так, бизде рычагтын сүрөтү көрсөтүлгөн, я? Бизде сонда мынау О нүктөсү, ал бизде тиреу нүктөсү болуп эсептелинет. Сонда мынау тиреу нүктөсү болатын болса, мына ара каштык рычагтын үлкенийин, я? Аны биз L1 деп жазайык. Ал А нүктөгө дейинги ара каштык ал бизде L2 болсун, сонда мына кичийин. Сонда булай жазып коёк. OB ал бизде L1, ягъни рычагтын үлкенийин, я? Ал OA ал L, L2 ол яғни рычагтың кішейіні. Осы А нүктесіне түсіретін біз F күшті табуымыз керек. Мына күшті. Тұра бағанағы сияқты бізде массасы 5 кг дені белгілі. Ол денеге төмен қарай ауырлық күш әсер етеді. Ол күшті біз F1 дейтін болсақ, мына күшті біз F2 деп жазып қой. Яғни мына суретке қарайтын болсақ, бізде мына L1 рычагтың үлкенейіні, рычагтың кішейініне қарағанда 2 есе үлкен болып тұр ғой, иә? Сонда мына ара қашықтық пен мына ара қашықтық тең, иә? Сонда L1 2 есе үлкен. Сонда былай жазамыз. L1 тең 2 L2-ге. Яғни 2 есе үлкен болғандықтан біз осылай жазып аламыз. Яғни L1 рычагтың үлкенейіні кішейініне қарағанда 2 есе үлкен. Ал енді моменттер теңдеуін жазатын болсақ, M1 тең болады M2-ге, иә? Сонда F1 L1 тең болады F2 L2-ге. Біз F2-ні табуымыз керек, иә, мына күшті табу керек. F2-ні. F1 ол ауырлық күші. Mg. L1-дің орнына біз не істейміз? Мына жақтағы 2 L2-ні апарып қоямыз. Өткені L1 2 есе үлкен, иә, L2-ге қарағанда. Соны апарып қоятын болсақ, 2 L2 тең болады F2 көбейтілген L2, иә. Мына жерде L2 мен L2 қысқарады. Масса бізде орнына қойып есептей саламыз ба? Сонда былай болды. F2 тең болады 2 mg. Солай ғой, иә? 2 көбейтілген масса 5 көбейтілген 10. 100 ньютон шығып жатыр. 100 ньютон ол бізде мына сынысқасы. Рычаг тепе-теңдік күйінде болу үшін рычагтың сол жақ шетіне түсіретін күш. Мына ара қашықтық бізде 2 есе үлкен мынаған қарағанда. Мынаны біз L1 дейтін болсақ, мына L2 болсын, иә? А нүктесіне әсер ететін күш ол F1. Ал мына денеге әсер ететін төмен қарай ол ауырлық күші, оны біз F2 деп жазайық. Сонда F1 L1 тең болады F2 L2. F2 ол бізді ауырлық күші, сонда біз былай жазуымыз керек. F1 L1 тең болады mg L2. Ал енді L1 бағанағы сияқты L1 L2-ге қарағанда 2 есе ұзын болып тұр, иә? Сонда L1 тең 2 L2 деп жазып алайық. Одан кейін осы шаманы біз мына жердегі мына L1-дің орнына әкеп қоямыз, иә? Сол кезде F1 2 L2 тең болады mg L2. Мына жақта L2 мен L2 қысқарады. Сонда 2 F1 тең болады mg-ге. Осы жақтан біз не істейміз? F1-ді табуымыз керек. F1-ді табу үшін mg бөлінген 2 болады. Масса 10 кг, сонда 100 бөлінген 2 бізде 50 ньютон шығады екен. 50 ньютон ол бізде мынау B нұсқасында тұр, иә. Ал енді екінші жолы мына күшпен мына ара қашықтықты көбейтсек бізде мына жақтағы әсер ететін күшпен бірдей шығу керек. Сонда мына жақта бізде 10, иә, 10 кг, сонда ауырлық күші mg ғой. Сонда көбейткен кезде қалай болады? Так, масса 10 болатын болса g10-ға тең. Сонда 100 ньютон шығып тұр, иә? 100 ньютон. Мына жақ 100 ньютон. Ал енді F1 қалай болады?
F1 мынаган караганда 2 эсе узун, э? Сонда мына ара качыктык 1 болатын болсо, мына ара качыктык 2 тең. Ал F1 бизде канча чыкты? Азыр эсептеп таптык. 50 Ньютон чыкты. Сонда 50-ді көбейтсек 2-ге бизде не болот? 100 чыгат. Яғни 100 тең 100 болу керек та. Яғни күш моменттері M1 тең M2 бірдей болу керек. Рычаг тепе-теңдік күйінде тұр. F1 12 Ньютон болса, рычагтың А нүктесіне түсіретін күші. A нүктесін тауып алайық, яғни мына A нүктесі, оған әсер ететін күшті біз F2 деп белгілейік. Сонда мына әсер ететін күш A нүктесіне ол F2. Ал B нүктесіне әсер ететін күш ол бізде F1. Рычаг тепе-теңдікте тұр. Яғни M1 тең M2, моменттер ережесі бойынша, яғни F1 L1 тең болады F2 көбейтілген L2-ге. Ал енді бізде есептің шартында F1 күш белгілі, ол 12 Ньютонға тең. 12 Ньютон белгілі. Бұл жерден біз F2 күш табуымыз керек. F2 күш табатын болсақ, қалай болады? F2 тең болады. F1 L1 бөлінген L2 болады. Ал енді суретке қарайтын болсақ, рычагтың мынау кішейіні, оны біз L2 деп жазайық. Ал мынау рычагтың үлкен иіні L1. Өйткені бізде мына жақта әсер ететін күш F1, сондықтан да мына жаққа мен L1 деп жаздым. Ал мына жаққа әсер ететін күш F2 болғандықтан мына жаққа L2 деп жаздық. Ал енді қарайтын болсақ, L1, L1. L2-ге қарағанда, 2 есе үлкен болып тұр, 2 L2 деп жазамын осылай. Одан кейін мына жақтағы L1-дің орнына 2 L2-ні әкеп қоямын. Сол кезде қалай болады? F1 көбейтілген 2 L2 бөлінген L2 болады. Дұрыс па? Сонда мына жақта L2 мен L2 қысқарады. F1 бізде 12, көбейтілген 2, сонда 24 Ньютон шығады. Ол бізде мына сын нұсқасында тұр. Келесі, сурет бойынша рычагтың ара қашықтықтан беретін ұтылысын анықта. Мұнда AO 0,5 метр, OB 1,5 метр. Яғни суретте рычаг берілген, мына O нүктесі, сонда AO бізде рычагтың кіші иіні болып тұр ғой. Мына ара қашықтық, Ал үлкен иіні бізде мына OB ара қашықтық. Соны жазып алайық. AO бізде ол L1 болатын болсын, ол 0,5 метр. Ал OB ол L2 1,5 метр. Рычагтың беретін ұтылысын анықта дейді. Сонда біз F1-дің F2-ге қатынасын табуымыз керек. Сонда рычагтың тепе-теңдік шартын жазатын болсақ, F1 L1 тең болады F2 L2-ге. Осы жерден біз F1-дің F2-ге қатынасын табайық. Сол кезде L2 бөлінген L1 болады. Солай ғой. Орнына қояйық. L2 бізде қанша? 1,5. 1,5 бөлінген L1 0,5. Бөлсек 3 шығады, 3. Яғни рычагтың беретін ұтылысы 3-ге тең. 1,5-ті 3 бөлінген 2 деп жазуымызға болады, Бөлінген 0,5-ті 1 бөлінген 2 деп жазуымызға болады. Солай ғой. Сонда 3 бөлінген 2, ал мынау біз көбейтін түрінде жазатын болсақ, 2 жоғары қарай шығады да, 1 астына түседі, сонда 2 мен 2 қысқарады, сонда 3 болады. Осылай. Интегралдың кіші иіні 5 см, үлкен иіні 30 см. Кіші иіні L1 5 см деп қояйық. Ал L2 30 см. Кіші иіні әсер ететін күш, яғни кіші иін бізде 5 см ғой, сондықтан да оны кіші иінді біз L1-мен белгіледік, сондықтан да әсер ететін күшті F1 деп жазамыз. F1 12 Ньютон болса, рычагты, яғни интеректі тепе-теңдікте ұстап тұру үшін үлкен иінге әсер ететін күш табу керек, яғни F2 күш табуымыз керек. Яғни бағана жаздық, F1-дің L1-ге көбейтіндісі тең болу керек F2-нің L2-ге көбейтіндісіне. Болды, орнына қоя салайық. Мына екеуін көбейтсек, мысалы, F1 мен L1-ді көбейтсек қалай болады? 60 шығады, дұрыс па? 12-ні 5-ке көбейтсек, бізде 60 шығады. Ал енді 30-ды қаншаға көбейтсем, менде 60 шығады. 2 көбейтсем, дұрыс па? Сонда бізде мынау F2 2 шығу керек. Яғни бізде M1 мен M2
Бир деш болу керек, дұрыс па? Осы шарт орындалу керек. Есептеп көрек, тексерек. Бұл жерде f2-ні табайық. Сонда f2 тең болады f1 l1 бөлінген l2. f1 бізде қанша? 12 ya? Көбейтілген l1 5 бөлінген мына жақтағы 5 пен 30-ды қысқартып салайық. Сонда 6 қалады, ya? Ал мына жақта 12 мен 6-ны қысқартамыз, сол кезде 2 шығады екен, 2 ньютон. Яғни бұл ең нұсқасы. Келесі, интерректің үлкен ені 20 см, кіші ені 5 см. L1 20 см, L2 5 см. Үлкен ені не? Яғни үлкен ені ол бізде L1 ғой. Ол 20 см, дұрыс па? Сондықтан да біз F1 10 ньютон деп жазамыз. Интерректі тепе-теңдікте ұстау үшін кіші еніне түсіретін күш F2-ні табуымыз керек. Тура бағанағы сияқты бізде күш моменттері тең болу керек. M1 тең M2-ге. Ал формуласқанда F1 көбейтілген L1 тең F2 көбейтілген L2. Сонда F1 мен L2-нің көбейтінісі F2 мен L2-нің көбейтінісіне тең болу керек, иә? Екеуінің көбейтінісі бір-біріне тең болу керек. F1-ді L1-ге көбейтейік мына екеуін. L1 мен F1-ді көбейтсек бізде қанша шығады? 200 шығады, иә? 200 шығады. Ал мен 5-ті қанша санға көбейтсем 200 шығады. Осын тауып алуым керек. Егер 5-ті 40-қа көбейтетін болсақ, бізде 200 шығады, дұрыс па? Яғни F2 бізде қанша? 40 ньютон шығу керек. Бұл нұсқасы. Ал енді есептеп көрейік. F1 L1 тең F2 L2. Осы жерден біз F2-ні табуымыз керек, иә? F2 тең болады. Яғни мына жақта көбейтінді түрінде тұрған шама бөлме түседі әрқашан да. F1 L1 бөлінген L2 болады. F1 бізде 10, көбейтілген L1 20, бөлінген 5. Ya? Сонда мына жақтағы 10 мен 5-ті қысқарта салайық. Мына жақта 2 қалама. Сонда көбейтсек 40 ньютон шығады. Одан кейін мына жаққа мән беретін болсақ, мына жақта сантиметр. Одан кейін мына жақта да сантиметр, дұрыс па? Біз оны метрге өткізсек те болады. Өткізбей есептесек те болады. Өткені мына жақта санти дегеніміз ол оның минус 2 дәрежесі ғой. Оның минус 2 дәрежесі мен мына жақтағы оның минус 2 дәрежесі қысқарады. Бұл есептерде біз сантиметрді өткізбей есептеуімізге де болады. Ендіктің кіші еніне 300 ньютон күш әсер етеді. Үлкен еніне 20 ньютон күш әсер етеді. Кіші енінің ұзындығы 5 сантиметр болса, үлкен енінің ұзындығын табу керек. Так, жазып алайық. Үлкен ені кіші еніне әсер ететін күш F1 300 ньютон. Ал үлкен ені әсер ететін күш F2 20 ньютон. Кіші енінің ұзындығы, яғни мына жаққа қара, кіші ені әсер ететін күш 300 ньютон болатын болса, кіші енінің ұзындығы, яғни мына жаққа жазайын, L1 деп жазайын. Өйткені үлкен ені мен F1 мен жаздым. Сондықтан да кіші енді біз L1 деп жазамыз. Мына жақтағы индекстер бірдей болу керек. 5 сантиметр, иә? Мына жақта L2-ні табуымыз керек. L2-ні тауып аламыз, одан кейін жалпы ендіктің ұзындығын табамыз. L жалпы. Екінші кезекте. Яғни F1 L1 тең болады. F2 L2, иә? Осы жерден біз F2-нің L2-ні табамыз осы жерден. L2 тең болады F1 L1 бөлінген F2. F1 бізде қанша? 300. L1 5. Бөлінген F2 20. Мына жақта 1-0 мен 1-0 қысқарта салайық. 30-ды 2-ге бөлетін болса қанша болады? 15 болады. 15-ті 5-ге көбейтейік. Так, көбейтсек бізде 75 шығады, иә? 75 сантиметр. Бұл бізде мына сын нұсқасына сәйкес келіп тұр. Ал егер рычагтың жалпы ұзындығын табу керек болатын болса, онда не істейміз? Жалпы ұзындық ол рычагтың кіші ені мен үлкен енінің қосындысына тең болады, дұрыс па? L1 қосылған L2. Сонда біз не істейміз? 75-ке қосамыз 5-ті. Бізде L1 қанша? L1 бағаны жаздық, мына 5 сантиметр, иә? Сонда үлкен ені мен кіші енін қосатын болсақ, бізде жалпы рычагтың ұзындығы кеп шығады. Яғни 5 қосылған 75 80. Есепті осылай сұрау да мүмкін. Рычагтың үлкен енін сұрау мүмкін, немесе жалпы ұзындығын сұрау мүмкін, иә?
Ол кезде нестейміз? Екеуін қоса саламыз. Үлкен ен мен кіші енін қосатын болсақ, бізде рычагтың үлкен жалпы ұзындығы келіп шығады. Ендік ұштарына 40 ньютон және 240 ньютон күштері әсер етеді. Жазып алайық. F1 40 ньютон, ал F2 240 ньютон. Екі күш әсер етіп тұр. Тіреу нүктесінен кіші күшіне дейінгі ара қашықтық 6 сантиметр болса, егер ендік тепе-теңдікте тұрса, онда оның ұзындығы. Бұл жерде рычагтың жалпы ұзындығын табуымыз керек. Суретін салайық. Мынау бізде тіреу нүктесі. Мынау рычагтың кіші ені болатын болсын, ал мынау үлкен ені болатын болсын. Мысалға, мынау ара қашықтық бізде L1. Ал мынау ара қашықтық L2 деп қояйық. Сонда мына жерді қарайтын болсақ, тіреу нүктесінен, яғни бізде мынау тіреу нүктесі ғой, тіреу нүктесінен кіші күшіне дейінгі ара қашықтық 6 сантиметр. Яғни мына жақта бізде кіші күш әсер етіп тұр, былай төмен қарай. Ол күшті біз F1 дейтін болсақ, осы ара қашықтық бізде қанша? 6 сантиметр. 240. Сонда біз рычагтың жалпы ұзындығын табуымыз керек. Рычагтың тепе-теңдік шартын жазып алайық. F1 көбейтілген L1 тең болады. F2 көбейтілген L2. F1 мен F2 белгілі бізге. Ол мына жерден L2-ні тауып алайық. Одан кейін істейміз. Бағанағы сияқты жалпы ұзындық табу үшін L1 мен L2-ні қос саламыз. L2-ні табатын болсақ, L2 тең болады. F1 L1 бөлінген F2 болады. Солай ғой. F1 бізде қанша? 40 L1 6 бөлінген 240. Мына көбейтсек бізде 240 бөлген кезде 1 сантиметр шығып тұр, яғни рычагтың кіші ені бізде 1 сантиметр. Яғни мына суретке қарайтын болсақ, мына сурет мына жерге дейін болып тұр да, сонда мына ара қашықтық L1 ол үлкен ен болып тұр, ал мына жерге дейінгі ара қашықтық ол бізде кіші ен. Сонда суретін дұрыс салмадық мына жерде. Ал енді жалпы ұзындығын табу үшін не болады? Кіші ені мен үлкен енін қосатын болсақ, бізде рычагтың жалпы ұзындығы келіп шығады. Яғни L1 бізде қанша? 6 сантиметр. 6 қосылған 1, сонда 7 сантиметр шығады. 7 ол бізде сын нұсқасында тұр. Келесі, жылжымалы блоктың салмағы 20 ньютон. P блок деп қояйық. Блоктың салмағы 20 ньютон. Бос ұшына 210 ньютон күш әсер етеді. F тең 210 ньютон деп қояйық. Так, онда оның көмегімен көтерілген жүктің массасын табуымыз керек. Яғни жылжымалы блок көмегімен мына жаққа мән берейік. Өйткені жылжымайтын блок деп айтылуы да мүмкін, немесе жылжымалы блок деп айтылуы мүмкін. Жылжымалы блок күштен 2 есе өтіс береді, дұрыс па? Яғни суретін салайық. Былай блоктың суретін салайық. Мына жіп. Сонда былай қарай F күштің әсерінен мына жақта қандай да бір массадағы жүкті былай жоғары қарай көтерді, массасы M деп қояйық. Осы дененің массасын табуымыз керек. Осы бізде белгісіз. Яғни бізде мынау жылжымалы блок. Жоғары қарай F күші әсер етіп тұр. Ол бізде қанша? 210 ньютон күші әсер етіп тұр. Жоғары қарай. Ал мына блоктың салмағы, P блок бізде 20 ньютон. Жылжымалы блок күштен 2 есе өтіс береді, дұрыс па? Сонда F тең болады. F1 деп жазайық. 2F. Сонда 2 көбейтілген 210 420 ньютон. Яғни жылжымалы блок күштен 2 есе өтіс береді. Яғни бұл бізде жалпы салмақ. Сонда жалпы салмақ ол блоктың салмағы мен дененің салмағының қосындысына тең ғой, дұрыс па? Бізде блоктың салмағы белгілі. Блоктың салмағы қанша? 20 ньютон. Біз жалпы салмақ тауып алдық. Блок көтере алатын жалпы салмақ 420 ньютон. Сонда осы жерден біз дененің салмағын тауып алуымызға болады. Дұрыс қой, Сонда P тең P блок қосылған P дене, яғни блоктың салмағы мен дененің салмағы бізде 420. Осы жерден біз дененің салмағын тауып алайық. Сонда P дененің салмағы тең болады. Мынау блоктың салмағы былай қарай минус болып өтеді, дұрыс па? Сонда P азайтылған P блоктың салмағы. Бізде жалпы салмақ қанша шықты? 420, Сонда 420 азайтылған 20, өйткені блоктың салмағы 20-ға тең, сонда
400 Newton. Yani dininin salmağı ve bundan en massal dininin salmağı bize 400 Newton çıktı. Ayı mına jakı jazayık. Salmaktın forması kanday? Tolu teyin mg'ye o şirden dininin massasını tabayık. Massan tabatım olsak m teyin bola p bölüngen g. Sonra 400'ü bölüytün bolsak 10'a bize 40 çıkart ekine 40 kilogram. Yani osu dininin massası bize 40 kilogram. Ol bize dın nuskasına sәйкес келіп тұр. Ал енді келесі сұрақтар. Ұзындығы 10 метр көлік жазықтық бойымен жүкті 5 метр биіктікке көтереді. Бұл кезде жұмыстан дейді. Бірінші кезекте біз көлік жазықтың суретін саламыз. Яғни мынау бізде көлік жазықтық. Я мына бұрышты біз альфа деп қояйық. Сонда ұзындығы 10 метр. Яғни мына ара қашықтық көлік жазықтың ұзындығы бізде қанша? L тең 10 метр. Жазық бойымен жүкті 5 метр биіктікке көтерді. Яғни мына биіктік бізде h қанша 5 метр. Солай ғой. Биік 5 метр биіктікке көтер. Бұл кезде жұмыстан дейді. Біз көлік жазықтықпен болсын, кез келген жай механизмінен болсын, біз жұмыстан ұтыс алмаймыз, иә? Яғни ұтыс жоқ болады. Яғни есімізде сақтап қалайық. Кез келген жай механизм жұмыстан ұтыс бермейді. Ұтыста ұтылыста бермейді. Яғни бұл жерде ұтыс жоқ деген дұ нұсқасы. Егер жұмыстан болатын болса, онда ешқандай ұтыс жоқ. Өйткені бізде жұмыстың формасы F көбейтілген S қой. Көбі жазып көмеген біз күштен ұтуымыз мүмкін, ал бірақ ара қашықтан ұтыламыз. Өйткені мына қарайтын болсақ, бізде көлік жазықтың ұзындығы 10 метр, ал биіктік бізде 5 метр. Яғни 5 метр биіктікке көтеру керек, ал бірақ біз көлік жазып көмеген қандай да бір денені былай 10 метр ұзындықтағы көлік жазып көмегімен жоғары қарай 5 метрге көтердік. Сонда біз ара қашықтықтан 2 есе ұтылып жатырмыз. Яғни биіктік бізде 5 болатын болса, ұзындық 10-ға тең. Яғни 2 есе біз ара қашықтықтан ұтылдық. Ал күштен 2 есе ұттық. Иә? Ара қашықтықтан 2 есе ұтылдық, ал күштен 2 есе ұттық. Сонда біз жұмыстан ешқандай ұтыс алған жоқпыз. 13 д болады. Келесі, ұзындығы 10 метр, көлік жазықтық бойымен жүкті 5 метр биіктікке көтереді. Бұл кезде күштен дейді. Қазіргі айтып өткеніміз, яғни суретін салдық, иә? Мынау бізде альфа бұрыш, көлік жазық көмегімен денені былай жоғары қарай көтердік. Сонда мынау биіктік бізде h тең 5 метр болатын болса, ал мына ұзындық көлік жазықтың ұзындығы 10 метр. Сонда біз денені былай 5 метр биіктікке көтергеніміз қиындау, иә? Оған біз көп күш әсер етуіміз керек. Ал мына жақта көлік жазықты пайдаланатын болсақ, біз күштен не істейміз? 2 есе ұтыс аламыз. Ал ара қашықтықтан 2 есе ұтыламыз. Өйткені мына жақта 5 метр болатын болса, ал көлік жазықтың ұзындығы 10 метр. Яғни біз ара қашықтықтан 2 есе ұтылдық, ал күштен 2 есе ұттық. Яғни бұл кезде күштен деп сұрап тұр. Бұл жерде мына жерде қарайтын болсақ, күштен деп сұрап тұр, иә? Күштен 2 есе ұтыс аламыз. Күштен ұтуымыз мүмкін, ал бірақ ара қашықтықтан орын ауыстырудан ұтыламыз. Келесі сұраққа қарайтын болсақ, тура сол көлік жазықтың ұзындығы 10 метр, биіктік 5 метр, иә? Қандай да бір жүкті көтерген кезде, бұл кезде орын ауыстырудан не істейміз? 2 есе ұтыламыз. 2 есе ұтыламыз деген ол бізде мынау е нұсқасына сәйкес келіп тұр. Түсінікті ғой, иә? Жұмыстың формуласы F көбейтілген S. Яғни қарайтын болсақ, біз денені, мысалы, ең массалы денені 5 метр биіктікке көтеруіміз керек. 5 метр биіктікке былай көтеруіміз керек. H тең 5. 5 метр биіктікке көтеру үшін біз көп күш жұмсауымыз керек. Көп күш жұмсамау үшін біз не істейміз? Көлік жазықты пайдаланамыз. Көлік жазықты пайдаланған кезде мына ара қашықтық бізде мынаған қарағанда, биіктікке қарағанда ұзын. Яғни бізде 10 болып тұр, иә? 10 метр. Сонда біз 5 метр биіктікке көтеруіміз керек негізі, ал бірақ көлік жазықты көмегімен 10 метр жол жүрдік, иә? 10 метрге орын ауыстырдық дейін. Яғни біз орын ауыстырудан 2 есе ұтылып тұрмыз. Ал бірақ күштен 2 есе ұтып тұрмыз. Ал жұмыстан ешқандай ұтыста ұтылыста жоқ. Келесі. Егер судың шығыны секундына 6 метр куб, платинаның биіктігі 20 метр, ал станцияның қуаты 900 кВт болса, ГЕС-тің пәкі. Уақыт белгілі секундына 6 метр куб деп айтылған, яғни уақыты тең 1 секунд ішінде көлемі 6 метр куб болатын суды 20 метр биіктікке көтеріп тұр. H тең 20 метр. Яғни судың көлемі 6 метр куб, биіктік 20 метр, станцияның қуаты N,
900 10'un 3 derecesi watt kilowatt da watt 400 volt biz gestin paketini tabuğumuz gerek. Eta A paydalı bölüngen A toluk. Solay koyu kubitilgen 100 payız. Bu yerde A paydalı degenimiz ol N kubitilgen T bolat. Al A toluk atkarılgan jomuz ol F kubitilgen H bolat. N kubitilgen T kuat bizde kanca? 900 ya. 900 kubit 10'un 3 derecesi kubitilgen vaxt bir koy. Sonuqtan da 900 kubit 10'un 3 derecesi jol şıxıt. Al toluk kuat tabu üçin F көбейтілген H формасын пайдаланамыз. Бұл жерде мына F-тің орнына ауырлық күшін алып кеп қоямыз. Ауырлық күшінің формасы қандай еді? M көбейтілген G. Бұл жерде бізде масса жоқ. Массаның орнына ρ көбейтілген V-ны апарып қоямыз мына жаққа. Төмендегі форманы апарып қоятын болсақ, ρ V G H деген форма келіп шығады. Орнына қойып есептейік. Бізде судың тығыздығы қанша? Мына жақта жазылған 1000. 1000 көбейтілген көлем 6. G 10'a ten. Biktik 20. Ta, esip deytin bolsaq bizde na 2'n kubitik. 120 kubit 10'nın 4 derecesi boldı. Solay mı? Al endi biz paydalı jumıs pen toluk jumıs tabu aldık. Pakti tabu üçin paydalı jumısı bölemiz toluk jumısqa. Paydalı jumıs bizde kança? 900 ya. Tak. 900 kubit 10'nın 3 derecesi bölüngen 120 көбейту 10'nın 4 derecesi. Sonra mına jaqtağı 10'nın 3 derecesi men 10'nın 4 derecesi qısqarat. Mına jaqtağı 0 qısqarat ya. Mına 10'nın 4 derecesinin 1 0'ı joğarı qaray minus bolıp çıqat. Mına mende qısqarat. 9'ı 12'ye bölemiz. Sol kezde bizde 0.75 çıqat. Biz onu eğer 100% көбейтетін болсақ 75% çıqat ya. Yani 0.75 degen o b nusqasında tur.